Әнуар Нұрпейісов сұлулық байқауына қатысатын қыздардың қытығына тиіп, сан сұрақтармен сүріндіргенді ұнатады. Актердің аруларға қоятын сүйікті сауалдарының бірі, сіз кітап оқисыз ба? Ал Әнуардың өзі кітаптың бетін жиі ашатын жан ба? Какая ваша любимая книга? Три книги, которые ты мне посоветуешь прочитать за эту жизнь. Вот я так жизнь. И знала, что ты хочешь еще усложнить процесс. Три книги. Әртүрлі сұлулық байқауларына қатысатын қыздар төрешілер қатарында Әнуардың бар жоғына алаңдайтындай. Себебі ол қоятын сауалдар сананы сансаққа жүгіртіп, сұлуларды әбден әбігерге салады. Бірақ бұл жолы соңғы оқыған кітабыңыз қандай деген сұрағымызға актердің өзі тосылып қалды. Ал қазір іздейік. А? Абайдың қара сөздері, екінші том. Екінші том? Иә, екінші том. Мен ең сүйікті екінші том. Менде екі том, кішкентай жасыл кітаптар. Әнуар кітаптың түсін жақсы ажыратқаны мен Абайдың аяқталмай қалған қара сөзі жайлы біраз ойланды. Шатасты, күдік сенімі аралас байламын айтты. 46-шы ма? 48 ба? Енді 45 жазылды, бітті, ал 46-сы мүмкін бастаған шығар, бітірген жоқ. Медей Орынбаев болса, бүгінгі жастардың кітап бетін ашпайтынына қапалы. Ол интернет пен смартфонда табылмас білімгені кітапта жатыр деген пікірде. Бұрынғы кезде көп оқыдық, бізді солай тәрбиеледі. Сөздің ашығы. Бүгін күнде менде айта алмаймын, ай сол бұрындағыдай сол кезеңдегідей көп оқиды деп. Оқитындар бар. Бүркіт өзінің жары Аишаның көп оқитынын айтып мақтанды. Ал жеке басы біраздан бері кітаптың бетін ашудан қалыпты. Әншінің айтар сылтауы мынау. Мен кітапты көп жыл бойы оқып жүрдім, бірақ 10-15 жылдан бері оқыған жоқпын. Қазір енді шыны керек, енді қол тимей кетті. Сонан кейін жаңағы музыка, бейнебаяндар, шығармашылық, сонан кейін үйлендім, сонан кейін бала шаға, сонымен қол тимей кетті. Бірінің уақыт тапшы, екіншісі құлықсыз. Кітап оқу сирек құбылысқа айналып бара жатқандай. Дегенмен қажетін парақтаудан табатындар әлі де баршылық.